Сәлем, достар. Бүгін сіздерге ерекше құстар туралы әңгіме айтамын. Бұл құстар түнде ғана белсенді болады, үнсіз ұшып, ешкімге естілмей аң аулайды. Олар табиғаттың нағыз сиқыры. Иә, айтып тұрғаным үкілер. Бұл құстар жайлы естігеніміз көп, бірақ шын мәнінде олардың өмірі қаншалықты ерекше екенін көбіміз біле бермейміз. Үкілердің өзіне тән қасиеттері, табиғаттағы орны және оларды қорғау жолдары туралы бүгін бәрін айтып беремін. Үкілердің ерекшелігі. Үкілер өте ерекше жаратылыс. Олардың ең басты белгісі үлкен әрі айқын көздері. Үкілердің көздері алға қарай бағытталған. Бұл оларға айналасын жақсы көруге мүмкіндік береді. Бірақ үкілер көздерін қозғалта алмайды. Сондықтан олар мойындарын оңға, солға, тіпті артқа оңай бұрады. Бас сүйегінің ерекше құрылысының арқасында үкілер бастарын екі жаққа түгел бұрала. Түнде үкілерге ең көп көмектесетін нәрсе олардың көру және есту қабілеті. Үкілер қараңғыда өте жақсы көреді. Ал есту қабілеті ерекше дамыған. Құлақтарының көмегімен олар ең кішкентай дыбысты да анық сезеді. Мысалы, үкілер қардың астында жүгіріп жүрген тышқанның дыбысын сол сәтте-ақ естіп, оны дәл тауып алады. Үкілердің тағы бір кереметі олардың ұшу кезінде мүлдем дыбыс шығармайтыны. Қанаттарындағы ерекше қауырсындар оларды тіпті желдің шуынан да қорғап тұрады. Сондықтан үкілер жемтігіне білдірмей жақындап бір сәтте шабуыл жасайды. Үкілердің мекені және түрлері. Үкілерді жер шарының барлық жерінен кездіруге болады. Олар ормандарда, шөл далаларда, таулы аймақтарда, тіпті ауылдық жерлерде де мекендейді. Кейбір үкілер ескі ғимараттардың шатырында немесе ағаш қуыстарында ұя салады. Үкілердің түрлері өте көп. Қар үкісі Арктиканың ақ қарлы мекенін таңдаған. Оның ақ түсті қауырсындары қардың арасында байқалмай қалуға көмектеседі. Үлкен мүйізді үкі солтүстік Америкада мекендейді. Оның басындағы мүйіз тәрізді қауырсындары оны ерекше етеді. Ал кішкентай үкілер көбінесе жылы ормандарды мекендейді. Үкілер қалай қоректенеді? Үкілер жыртқыш құстар. Олар тышқандармен, егеу құйрықтармен және жәндіктермен қоректенеді. Үлкен үкілер кейде қояндарды, тіпті басқа ұсақ жануарларды да аулайды. Аңшылық кезінде үкілер өте шыдамды болады. Олар ағаштың бұтағында немесе жартастың шетінде ұзақ уақыт қозғалмай отырады. Сәтті күтіп жемтігіне бір сәтте шабуыл жасайды. Үкілер табиғаттың тепе-теңдігін сақтауға үлкен үлес қосады. Олар зиянды кеміргіштерді жеп ауыл шаруашылығына пайдасын тигізеді. Үкілердің балапандары. Үкілер жылына бір рет жұмыртқа салады. Аналық үкі жұмыртқасын басып жатқанда, аталық үкі азық тауып әкеледі. Жұмыртқадан шыққан балапандар әуелде өте әлсіз болады. Бірнеше күн бойы олар ата-аналарына толық тәуелді болады. Бірнеше аптадан кейін ғана балапандар қанаттарын қаққылап ұшуға дайындалады. Толықтай өз бетінше қорек табу оларға бірнеше ай уақыт алады. Үкілерді қорғау. Бүгінгі таңда үкілердің кейбір түрлері жойылып кету қаупінде тұр. Адамдар ормандарды кесіп, олардың мекенін азайтуда. Сонымен қатар улы химикаттар да үкілердің азығына зиян келтіруде. Үкілерді қорғау үшін олардың мекендерін сақтап қалуымыз керек. Ормандарды қорғап, табиғатқа жанашырлықпен қараған жөн.